атырауда деструктивті діне ағым өкілінен тапанша тәркіленді 31 жастаға ер адам қаруды заңсыз сақтап тасымалдаған полицейлер заңды белден басқан тұлғаны құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс шарасы кезінде құрықтаған қаруға сараптама тағайындалды күдіктінің бұрын сотты болғаны анықталды қазір оған қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 287 бабының екінші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды